Шағын және орта бизнестің ара жігі ажыратылуы тиіс, өткені талаптың барлық субъектілерге бірдей болуы бизнесті жүргізуге кедергі. Павлодарда бөдене өсірумен айналысатын жалғыз шаруашылықтың басшысы Александр Рей осылай дейді. Ал елімізде кәсіпкерлікті дамыту бағытында тексерістерді азайтып, кедергілерді жоюға жарияланған мораторийдің келешекте жеміс берерін сенімді. Кешегі құқық қорғау саласының қызметкері бүгін кәсіпкерлікке бет бұрды. Александр Рей аймақтағы бөдіні өсіретін жалғыз шаруашылықтың басшысы. Тауық тұқымдас дала құсын қолға үйретіп, оның берекесін көріп отырған кәсіпкер шағын және орта бизнеске биліктің көңіл бөлуін жақсылық қабалайды. Только за. Президенттің бұл пікірімен толық келісемін. Ол бизнесмендердің көзқарасымен бөлісіп отыр. Сондықтан да бизнес пен биліктің арақатынасына өзгерістер керек. Біз бизнеске психологиялық салмақ түсіретін керексіз дүниелермен көп айналысамыз. Бизнесті енді бастағанда кәсіпкер талай қиындықтарға кезіккенін еске алады. Тынымсыз еңбектің нәтижесінде бүгінде шаруашылықта 9000-ға жуық құс бар. Бөдене табиғатынан өсімтал, әрі көп күтімді қажет етпейді. Биологиялық белсенділігі жоғары дәрумендерге бай жұмыртқаға қазір сұраныс көп. Астанаға, Қарағанды мен Павлодарға күніне 3000 өнім жөнелтіледі. Жұдырықтай құстың етіне тек мейрамханалардан тапсырыс түседі екен. Бар болғаны 7 адам ғана шаруашылықты дөңгелетіп отыр. Мен бұл құстарға үйреніп кеттім, осы жұмыстан кетіп қалып, қайта оралдым. Кішкентай балапан кезінен көз алдымызды өсет. Оларды күту соншама қиындық тудырмайды. Ауыл адамдарын жұмыспен қамтыған кәсіпкер бизнесті жүргізудің оңай еместігін жасырмайды. Тексерулердің саны азайса тыныс кеңейеді дейді. Енді елімізде шағын және орта бизнестің ара жігі ажыратылса деген ниет білдіреді. Ал бүгінгі жағдайда барлық бизнес субъектілеріне ортақ талап қойылады. Бизнес өзін жайлы сезінуі тиіс. Сонда ғана бізде әскерге, мектепке, медицинаға қаржы жеткілікті болады. Мемлекетке бұл қаржыны тек бизнес әкеле алады. Бизнеске салмақты аз салып, оның өркендеуіне жол ашу керек. Мүмкін келешекте біз етті, сүтті, қант пен шайды сырттан тасымай, өзімізде шығарамыз. Оған еліміздің әлеуеті жетеді. Александр Рейдің ендігі жоспары шаруашылықтың ауқымын кеңейту. Ол үшін ауылдан тысқары жерге қоныс аударма қойды. Бірақ қажетті ғимаратты алуға қаржы жағы қолбайлау болып тұр. Өйткені екінші деңгейлі банктерге кепілге қоюға ауылдағы қора қопсы жарамайды. Алайда шағын және орта бизнес төркіндетуге мемлекет тарапынан жағдайлар жасалып жатыр. Кәсіпкер көп ұзамай бұл мәселенің де оң шешімі табылып қалар деп үміттенеді. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Омельницкий, Павлодар облысы.